Маслихат депутаттарының қолдауымен және Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігімен келісімімен Алпысбай Қуандықұлы Қайыржановты Степногорск қаласының әкімі етіп тағайындау туралы өкімге қол қойдым. Қайыржанов Алпысбай Қуандықұлы 1983 жылы Ақмола облысында туған, білімі жоғары. 2000 жылы Мұхамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясын инженер мамандығы бойынша аяқтаған. Еңбек жолын бизнес құрылымдарда бастаса, 2009 жылдан бастап оң бедерінде Шортанды ауданы әкімінің орынбасарына дейінгі қызмет атқарды. 2009 жылдың сәуірінен бастап күні бүгінге дейін Ақкөл ауданының әкімі лауазымында болды. Депутаттар, әріптестер, мен бұл сізге бірден алғысымды білдіремін. Алдымызға қойған жоспарымызды орындаймыз. Халықтың жағдайын ойлап, халық жұмыс істейміз. Сонымен қатар өңір басшысы Ермек Маржықбаев бірқатар нысандардың жұмысымен танысты. Осы кезеңге дейін Степногорскіде қараусыз қалған үйлерді қалпына келтіру жұмыстары қолға алынған. Сондай-ақ шаһарда 30 жыл ішінде алғаш рет 45 пәтерлі жаңа үй пайдалануға берілді. Жоба құны 375 миллион теңге. Сондай-ақ 7-ші шағын ауданында саябақ, воркаут тренажерлары салынып, спорт алаңы ашылған. Жоба толығымен аяқталған. Для как считаю, хороший пример для подражания. Почему? Потому что у нас леса много вокруг. Бұл жұмысты әрі қарай жалғастыру керек. Бұл дұрыс шешім. Көкшетау қаласына жақсы үлгі, дайын орман. Бізде ормандар көп, оларды дұрыс мақсатта жүзеге асыру керек. Аймақ басшысы жаңа әкім Қайыржанов Алпысбай мен аудан активінің алдында бірқатар міндеттер жүктеді. Биыл өңірдің атқару тиіс басым бағыттарды айқындап берді. Әсіресе ауыл шаруашылығы, туризм және кәсіпкерлік салаларына басымдық берілуі тиіс екендігі айтылды. Инвестиция тарту мәселесі де өзекті. Салтанат Сәрсенбайқызы, Бауыржан Смағұлов, Берік Манап, Көкше ақпарат.